35 жасар Әсел Гусмановымен біз өткен жылдың қаңтарында танысқан болатынбыз. Бүйрегін ауыстыруды қажет ететін ол күніне 4 сағаттан аптасына 3 мәрте гемодиализ емін қабылдауға мәжбүр болды. 2009 жылдан бері ол сол аппаратқа жіпсіз байлаулы. 7 жыл бұрын бүйрек алмастыру кезегіне тұрған кейіпкеріміз әлі хабар күтумен болды. 2010 жылда квотамен Астанаға бардым, лист ожиданияға тұру үшін. Бірақ деген уже 7 жыл өтті, Астанадан да ешқандай хабар да жоқ. Облздрав арқылы жас сон бәрін оформлай кеттік, бірақ облздравтан осы 7 жыл бойы ешкім звондаған жоқ та, хабарласқан жоқ та. Өзім хабарласып звондағанда олар айтты, біздер өздеріміз звондаймыз деп саған, бірақ ешқандай хабар жоқ. Өзіміз осы отырған үйді сатамыз, бірақ та ол жеткіліксіз. Соңғы мүмкіндік сізде, енді жаңағыдай айтқандай, бәріміздің анализдеріміз тапсырып, ешкімдікі келмейді, даже құрбылар тапсырып, біреу гепатит ауырып, біреуіндікі давление, солар келмейді бүйректері. Бірінші топ мүгедектігі бар келіншектің ай сайын алатын 40 мың теңгесі жол мен азыққа әзер жетіп отырған болатын. Сюжеттен соң серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы арнайы қаражат бөліп көмек қолын созды. Серік Раланұлына ТДК 42 телеарнасының ұжымына Әселдің айтар алғысы мол. Осы қаражат көмегімен ол Астанаға аттанып бүйрегін алмастырыпты. Сол ақшаны алып мен Астанаға бардым. 2 августыда маған бүйрек салдыртты. Сонда жатып, ай жарым жаттым, емделдім. Бұрынғыдан жақсы, сол ТДК 42-ге рахмет айтқым келеді Серік Раланчыққа және сіздің журналистеріңізге көп-көп рахмет. Өзім қазір бара алмаймын сізге, бірақ деген сізге алғысым шексіз. Әсел қазір жағдайының жақсы екендігін айтады. Бүгінде ол Астана қаласына денсаулығын тексертуге кетіпті. Ештеңеге мұқтаждығы жоқтығын айтқан ол, телеарнамыздың 20 жылдық мерейтойымен құттықтап, ұжымға шығармашылық табыс тіледі. Қуанар Мұсағалиева, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.